Жәдігерлердің қайқайсысы да тарих үшін қымбат. Қазір Ақтөбе облысында 19 музей жұмыс істейді. Дені бейімделген ғимаратта отыр. Ал қойнауы тарихқа тұнған өлкетану мұражайы жылдар бойы жиіп берген жәдігерлерін көрсете алмай тығырыққа тірелуде. Әлия Таласова тарихи нысанның ахуалын білді. Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану мұражайында қазір 105 мыңнан аса жәдігер бар. 60% арнайы залға сыймай, міне қорда былай сақтаулы тұр. Тарих тұнған ғимаратты тамашалауға жылына 80 мыңнан аса адам келеді. Тарихты тануға ниеттілер бар, бірақ музейдің көрме залы тар. Өңірдің өткеніне сыр шертетін көне дүниелер тақырыпқа бөлініп, 10 бөлмеге орналасқан, сыймағаны 20 топтық қорда жатыр. Әрбір жәдігер құнды. Оны біз қандай жағдай болғанда да халыққа көрсетеміз, насихаттаймыз, әртүрлі жолдармен көрме жасаймыз, акциялар ұйымдастырамыз. Бұл музей кеңес дәуірінде қонақ үй ғимаратына орналасқан. Ашылғанына биыл 85 жыл. Уақыт пен заман лебі жаңаны талап етеді. Тапшылық тауқыметінен мамандар ұлттық жәдігерлерді көрмеге алмастырып қояды. Әзірге бұл қиындықтан шығар басқа әдіс жоқ. Өңірде 19 музей болса, ғимарат мәселесі оның 80%-на ортақ жай. 11 музейдің сол 4 музейі ғимаратсыз басқа жерде орналасқан. Сондықтан да қиындықтары бар, бірақ болашақта ол жерге де ғимараттар қарастырылуда. Қазір Мұғажарда жаңа ғимаратқа қараймыз деп жатыр. Алғада кеше мәдениет үйінде 2 бөлмеден музей ашып жатырмыз. Аудандық филиалдар бөлмелермен бейімделген ғимаратты амалдай тұруға мәжбүр. Ал өлкетану мұражайында қорда да орын жоқ. Жаңа ғимарат қажет деп дабыл қаққандарына 8 жыл. Іс биыл қолға алынар деген үміт бар. 4000 шаршы метрге жуық көлемде жоспарлап отырық. Үш қатарлы ғимарат, жер көлемін сұрап жатырық. Ғимарат пен қатарына аспанасындағы музей мәселесін көтеріп жатырық. Жаңа музейде кешенді демалыс орны қарастырылған, смета әзірленіп, қаржысы бекітілсе, құрылыс осы жылы басталады. Болашақта тұрғын саны миллионға жететін Ақтөбеде бұл ең зәулім мәдени ғимарат болмақшы. Әлия Таласова, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.